Өңірде жастарды қолдау, олардың салауатты өмір салтын ұстану бағытында кіші аяқ тобынан 2012, 2013 және 2014 пен 15 жылғы туылған жасөспірімдер арасында қалалық ашық турнир өтті. Футболға бас аяғы 40 команда қатысып, өзара сайысты. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда едәуір көбейген. Мәселен, былтыр 20-ға жуық команда теңбіл допқа қызығушылық танытқан. Ал ұйымдастырушылар болса, мұндай турнирлердің жиі өткізіп тұруын қалайды, бірақ қолдау тапшы. Қауіпсіздік шаралары сақталған. Қазіргі таңда қалалық спорт бөлімінен медбике бар. Өзіміздің манадай оқыған судьялар да бар. Оларда өз тарапынан манадай нелері бар. Сертификаттары да бар оқыған. Қауіпсіздік шаралары бәріне сақталған. Енді өз Атырау футбол лигасы қоғамдық бірлестігі атынан ұсынысым осы турнирлерге, осындай біріншіліктерге біздің Атырау облысының қаласының жақсы меценаттары сондай бізге қолдау білдірсе, себебі дарынды балалар өте көп, командалар өте көп футболдан. Осы тарапынан әкімшіліктен де біздің манадай шақырылған, өзіміздің айтқан ұсыныстарымызға облыс спорт, гос спорт, облыстық акимат құлақ асса деймін. Жалпы өзіміздің ұсыныстарым көп, бірақ сол ұсыныстар тек манадай ұсыныспен қалады да, көп манадай алға баспайды. Ақыр соңында өзіміз клубтар манадай жарғысын шығарып, өзіміз өстіп манадай ұйымдастыра береміз. Осындай қолдау керек бізге.